Ассалаумағалейкум, достар! Сырлы Созақтан мың сәлем. Мінекей, өрікті өстіп қолмен үзіп алып жей бересің. Болмай жатса, үстіңе сүрте саласың. Жүдә ол болмай жатса, арық қаласың да үстіңе саласың. Жаман қалды, оның бәрі менің сөзім. Деді ғой, сіздің не қолыңыз? Оң қолыңыз деп па? А, бісміллә. Амин, амин, аға, айтқаныңыз үшін. Сіздердің де қолдарыңыз дерт көрмесін. Сол түнде ана Зояның баласы келген армиядан. А. Сол жақта болды. Оның алдын Жуан төбеде болдым бір. Мысалға, біз өзіміз 97, 99 жылы осы елде қарилық медресені оқыдық. Одан кейін барып өзіндік осы Алматыдағы оқу орны бар. Одан кейін жаңағы муфтияттан белгіленген Мына жерде мидан сізге жұмсақ жерінен беріп қояйын. Ыстық екен, абайлаңыз. Ми ғой. Ми дейсіз. Бір студентке айтыпты ғой: мына жақта бір қап ақша тұрса, екіншісінде бір қап ақыл ми тұрса, қайсысын аласың десе, мен ақшаны аламын деп айтады дейді. Ей, оңбаған ау, ақылды миды алам деп айтпайсың ба десе, ағай, әркім өзінде жоғын алады ғой деп айтады дейді. Миым бар ғой деген. Ақша жоқ, ми бар деп тұр ғой. Ми жетпейді, жұмыс жоқ десе. Сол сияқты мидан алып отырыңдар, жігіттер. Өзі сондай Иә. тұр, ананы ми Е, жоқ. сен ана отыр. Иә. Неге орында? Мінекей. Әжеңнің қолынан деп қабыл ал. Ой, рахмет. Бісміллә. Ей, қайда кеттің? Дәмі керемет. Ауылдың Ағаштан жұлып жеген басқа. Жумай ма? Иә. Таудың доланасы бар, долана дейді ғой орысша. Не дейді орысшасын, бірдеңе дейді соны. Ауылдың топырағымен жей берсең де не қылмайды ғой, иә, ішке, иә. Топырағын жейсің ғой тек. Қалада әйтеуір білмеймін ғой не. Анау таудың доланасы. Қалада білмеймін ғой. Шиенің бір түрі. Бүйтіп бүйтіп сүртіп жей беретінбіз, қарын шығарып қойып. Сізбен сырласу емес, көзіммен көргенді мен де сіз сияқты айтайын дедім. Бірақ ананың бәрі мені қоштап кетті. Өмір жерде сөйтіп сөзін асырып кетіп жүреді и әдемі басып қойдым мен де. Ендігі жерде Мейіз өрік. мен Мейіз. бар жерде айтпайтын. Мына жерге түскенде мейіз болады. Мейіз ба? Мейіз өрік деп айтады екен да. Апам, Шәке апаң тірі, бүйтіп айтатын тұғын: мың сізбізден бір шіжбіз артық деп. Сонда Айтгүл айтады: ондай емес, мың шіжбізден бір сізбіз артық дейді де. Сен жаңсасын, Айтгүл, деймін ғой, кемпір дұрыс айтып тұр. Дұрыс айтады. Мың сізбізден бір шіжбіз деген не ол? Өтірік сіз бола берме. Шіжбіз. Сіз бола біл сол үшін. Шіжбіз деген дүние. Сіз бізді любой адам айтады. Мына қолдың несі. Сіз сіз деймін, алдап кетемін кәдімгі. Соны не қылады да, мың сізбізден бір шіжбіз артық дейді да. Алыс Алыс беріс, беріс. барыс келіс деген әңгіме ғой. Қандай керемет сыйлық келінімізге! Тойдағы нелер. О, әдемі сәттерді алып, бәрін, уақыт шақтардың бәрін Суреттер ғой. алыпсың. Ой, алтыным, рахмет, рахмет. Міне, Қайнардан арнайы жасап әкетті. Бәріңіздің естер. Ой, рахмет. Мен құдаларым жүр ғой мына жерде. Иә, тойдағы суреттің бәрін сендер аласың. Барынша сапасын жақсартуға тырысың. Ой, рахмет, алтыным.